Хабарымыз жалғастырамыз. Студиямызға келесі қонақтарымыз келіп жағасты. Таныс болыңыздар. Сүйікті әнші топтарыңыз Алаш ұлы тобы. Мақсат Рахмет, Ұшқын Жамалбек және Әзімбек Байлин. Ассалаумағалейкум. Таңшолпанға қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум жігіттер. Таңшолпанға қош келдіңіздер дейміз. Енді Алаш ұлы дегенде бірден елең ете қаласыз. Қандай топ екен деп жалпы бұл енді бұл топтың есімі кім берді? Жалпы бұл топты осындай есім қою, ат қою кімнің идеясы болды бастапқыда? Осыдан бастасақ сұхбатымызды. Ол өзіміздің үшеумізге тиесілі дүние, бірақ дегенмен де мына алаш зиялыларының ішінде Әли Хан Бөкейханов атамыз болған, өздеріңіз білесіздер. Сол кісінің псевдонимі ала қазақ баласы, алаш баласы деген болған екен. Екінші лақабаты дейміз. Лақабаты дейміз. Лақабаты. Енді бүгінгі заманда енді қазағымыз өте керемет, қасиетті халық, данышпан халық, біз өте жақсымыз, қонақ жаймыз. Бірақ дегенмен де өзіміздің кемшіліктеріміз де сондай өте көп, өкінішке орай. Мысалға, жүзге бөлініп жатамыз, студенттердің арасында жерге бөлініп жатады. Анда біз дәл сол студент болып жүрген кезде құрылғаннан кейін, енді сол жағынан елге, жерге, руға, жүзге, тапқа, топқа бөлінбес үшін ең бастысы осы, бәріміз ана Абай атамыз айтады ғой, атасының баласы адамзаттың қашауы, адамның баласы бауырың дейді, сол айтқандай. Бір атаның емес, барша алаштың ұлы болайық деген ниетпен осындай бір үлкен бір өкілеген үмітпен естіп алаш ұл деп қойған жайымыз. Тамаша, алар асыларыңыз биіктен болсын деген тілегіңіз бар ендеше. Әмин, ақымыз. Алаш ұлы тобы эстрададағы басқа топтардан несімен ерекше деп айтар едіңіздер? Біздің топ енді сонау ең бірінші құрылғаннан бастап біздің қойған мақсатымыз, талабымыз осы қазақ еліне барша қауымға күнуден келе жатқан сонау бес ғасыр жырлайды кітабының ішіндегі талай жыраулар, үлкен ақындар бар, солардың айтылмай жүрген, солардың қазіргі жастарға естілмей жүрген, насихатталмай жүрген барша қазақтың терме жырларын осы қазіргі заманға лайықты етіп, осы эстрадаға сүйемелдеп, барынша ұлттық аспаптармен сондай әндерді нақышын мәтінін бұзбай осы халыққа, елге барынша жеткізу. Біздің топтың өзінің репертуарымыздағы әндердің барлығы осы елім жандық, патриоттық әндерге құралған. Сондықтан да осындай мақсатымыз ерекшелігіміз бар дейсіздер ғой. Тамаша, жалпы енді жігіттер бір-бірлеріңізді қалай таптыңыздар? Жалпы топ қалай құрылды? Келесі сауалымыз осындай болса. Бір-бірлерімізді енді бағана енді сөздің басында айтып жатырмыз ғой. Бір өнердің қара шаңырағы, Жүргенов атындағы өнер академиясында сабақ алдық, білім алдық. Мақсат екеміз Қазақстан Республикасының халық әртісі, мықты өзіміздің ұстазымыз Тұңғышбай Жаманқұл ағамыздың шеберханасынан, Әзімбек Оразхан Кенебаев ағамыздың шеберханасынан білім алған. Сол академия қабырғасында жүрген кезде, өнердің қабырғасында жүрген кезде бір-бірімізді таптық. Жаңағындай мақсатымыз арқылы біздің жаңағы өзіміздің ұстанымымыз, жаңағы өзіміздің арман тілегіміз арқылы сол осындай бір кішігірім, енді алашұлы өзіміз жөнін алғанда кішігірім біздің өзіміздің отбасымыз секілді, соны бір кішігірім сондай қазақи отбасымызды құрайық деген сияқты арманымызбен біріккен жігіттеріміз. Тамаша. Білуімше, қазір сол білім ордасында бүгінде сабақ беріп жүрсіздер ғой. Осы жайында айтып кетсеңіз. Кезінде көзді ашып жұмғанша осындай уақыт өтіп кетті. 2007-2008 жылдар тапсырып едік. Одан кейін өзіміз бітіргеннен кейін сондай актер мамандығын бітірдік. Кино, драма кино және сондай актер мамандықты бітіргеннен кейін театрда біреулер істеп жатады, біреулер академия қабырғасында істеп жатады. Біздің енді мақсатымыз осындай мамандықты бітіргеннен кейін енді біздің топта да ән айтып жүреміз, бірақ актер болғаннан кейін сахнада да ойнап жатамыз, киноға да түсіп жатамыз. Бірақ сонымен қоса осы биылдары мен өзім академияға тапсырдым магистратура бөліміне. Жаңағы сахна қозғалысы, сахна шайқасы деген бар. Театрда спектакльдер қойылған кезде соның жаңағы шайқастарын, бойларын қойып жатамыз. Сондай мамандық бар, сахна шайқасы деген. Соның бірінші курсын тәмамдап, екінші курсқа көштік. Ал мақсат сол академия қабырғасын тағы да біздің өзіміздің колледж бар, сол колледжде жас санаткерлерге, жас студенттерге сабақ береді. Қандай керемет. Мақсат, енді жалпы топтың репертуарында бүгінгі таңда неше ән бар? Және алдағы уақытта қандай әндер дүниеге келеді? Енді репертуарымызда қазір бір 10 шақты әніміз бар. Енді біз айына бір 3-4 әннен шығаратын ондай өкінішке орай ондай топ емеспіз. Енді біздің бір ән жазуымыздың өзі біраз уақытты талап етеді, өйткені өте қиын, білмейміз енді нақышына келтіріп істеп жатырмыз ба, жоқ па, олар белгісіз. Бірақ дегенмен де ниет талап, еңбегіміз сондай. Енді
репертуарымызда мысалға тек қана мысалға жыраулық дәстүр көңіл жаңағы Махамбеттің термесі Ақтанның жыры деген сияқты нөлдер бар. Сонымен қатар бүгінгі композиторларда мысалға Бекболат ағамыздың әні анау елбасымыздың сөзіне жазылған Елім менің оған бейнебаян түсірдік. Жарапазанға бейнебаян түсірдік. Жақында иншалла мен ораза айы келейін деп жатыр қасиетті. Сол ең алғаш туындым Жарапазан болатын. Содан кейін мысалға қазіргі бүгінгі заманауи композитор ағаларымыздан Арман Дүйсеновтің әні бар. Кеше ғана мысалы Қазспорт арнасының ашылуында айттық Отан деген әнді. Осы жерде Ғалия Өзбекбайқызының сөзі. Сосын өзіміздің Шөкеңнің Ұшқынның өзінің композиторлық жаңағы еңбектері бар, туындылары бар. Барша ару қыздарға арнап Қазақтың ару қыздары деген ән жаздық. Осы қазақ қыздарына арналған жаңағы әндеріміз енді сол жағынан Қара жорғаның буын би күйінің негізінде Ұшқын жазған. Сол сияқты өзімізге ыңғайлы кездерде енді өзімізді өзімізден артық ешкім кейбір кезде түсініп жатпайды. Сол себепті де осы тұрғыдан көбіне осы Ұшқын қазірде де бір Құдай қаласа бір жақсы бір 2-3 туынды шығайын деп тұр. Сол жағынан да осы Ұшқын осы әнін жазып жатыр. Міне, кеше ғана Қазспорт телеарнасының ашылуында айтқан әндеріңізден үзінді көріп отырмыз. Өттен. Қандай ән орындадыңыздар? Отан деген әнді орындадық. Сөзі Ғалия Өзбекбайқызынікі осы. Содан кейін әні Арман Дүйсеновтікі. Арман Дүйсеновтікі. Ендеше осы орайда әңгіме суымай тұрып бір ән сұрасақ. Енді таңертең мен әншілерге ән айтқан қиын дегенмен де көрейік. Бір қысқа, бір қысқа нұсқа бір енді бір минут болсын, бір жарым минут болсын өздеріңіз еркелетіңіз. Ғалия Өзбекбайқызының Отан әнін осы жерде айтып берсеңіздер. Енді ол ән былай капеллаға қиындау болады ғой. Жоқ, қиындау болғанда ол әннің жанры келмейді бұндайға. Ендеше қандай айтамыз? Осы жақында Құдай қаласа тұсауын кесеміз иншалла. Соны осы сіздердің студияларыңызда жан дауыспен орындап берейік. Тамаша. Қазағымыздың халық әні Болсаңшы әнге құмар ай деген ән. Ал ендеше бастадық. Азаннан сұраңыздар. Ал көреген. Болсаңшы әнге құмар, болсаңшы әнге құмар, құрбымай. Барадай аулым көшіп ай, алмалыға йоу. Кім күнбес бір Алла салғанынай болсаңшы әнге құмарай кім күнбес бір Алланың салғанынай болсаңшы әнге құмарай. Тамаша, сіздердің әндеріңізге құмар жандар көп болсын деген тілегіңіз бар. Жалпы енді Алаш тобы неден қорқады? Алаш ұлы тобы. Алаш ұлы тобы неден қорқады? Енді ең басы бір Алладан ғана қорқамыз. Біз қазақ Алланың алдында ғана бас иген халықпыз ғой. Жалпы енді өнер осы өнер саласында. Енді ойыңызды түсініп отырмыз енді өнер саласында енді бізде қазақта бүкіл дұғаларымыз, бүкіл нелерімді айтамыз, иншалла сол тіл көздерден иншалла солардан қорқамыз. Жалпы жұмыс барысында әртүрлі жағдайлар болады. Ауыз түйістер жиі болып тұра ма? Жалпы бастарыңызға түскен мәселелерден қалай құтыласыздар? Бізде оп оңай. Біздің ұрыс жасауымыз, достар жасауымыз тез тез өйткені нағыз достар сондай болады ғой. Нағыз достар сондай болады. Жігітпіз, Құдайға шүкір. Қыз бала болса қиындау ғой. Жігіт болғаннан кейін қандай бір жағдай бір даже бір әнге қатысты. Былай болсын, былай болсын, бір ойымыз, үшеуміз үш түрлі ойды алып келіп, одан кейін сабыр жетті. Қайсысын таңдаймыз? Негізі қайсысы дұрысырақ сөйтіп шешім табамыз? Енді айтпасақ болмас, шаштарыңыздың үлгілері ерекше. Тоқталып кетуіміз керек. Жалпы бұл енді бастапқыдан келе жатқан шаш үлгісі ме, жоқ әлде осы топқа келгеннен кейін барып қалыптасқан стиль ме? Ой, біраз өзгерді енді шаш үлгісі. Шаш әртүрлі, шыққында әртүрлі. Менде топқа дейін пайда болды. Айдар қою деген. Айдар қою деген. Топқа дейін қазірде жалғасып келе жатыр. Қалайша болады. Енді топтың бір жеке стилі деп те айтсақ болады ғой. Олай оған да келеді. Бұның бір ерекшелігі үшеумізде де топқа келесі бұл маркетинг ретінде ақша табудың көзі ретінде біз осындай топпыз. Сол себепті де шашылымыз осылай қояйық. Сосын сөзімізді де осылай сөйлейік. Өйткені біз алашымыз ғой деген ондай Құдайға шүкір ондай екіжүзділік жоқ. Бұл өйткені оған дейін де үшеумізде сол үйде әкеміз бен анамыздың тәрбиесін алып келе жатқан дүние ғой бәрі.
Ендеше Алаш ұлы тобының алар асулары биіктен болсын. Әрқашан әндеріңіз халықтың жүрегіне жете берсін деген тілегіміз бар. Шығармашылық табыс тілеймін сіздерге. Сіздерге де таңшолпанға шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет айтқандарыңыз келсін. Құрметті көрермен, бүгін студиямызда қонақта болған Алаш ұлы тобы Мақсат, Рахмет, Ұшқын, Жамалбек, Әзімбек, Байлин.